Ассалаумағалейкем, құрметті қазақ жұртшылығы. Сіздердің серіжан Біләшұлына араша сұрап жүгіріп жатқандарыңызға, ниеттес тілеудес болып жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Құрмет елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Және де мемлекеттің полиция департаменті барша жоғарыдағы лауазымды тұлғалар, сіздерден өтініп сұрарым. Сержан Біләшұлына бостандық берулеріңізді сұраймын. Және де оған ұлтаралық араздық туғызды деген қытайшыл сыртқы күштердің жалған айыптауларымен келіспеймін. Сержан Біләшұлы ол тек Қытайдағы әділетсіз сотталып, геноцидке ұшырап жатқан 3 миллионға жуық қазақтың тағдырымен әділдік жолында және сыртқы істер министрлігі арқылы және халықаралық адамдық құқықты қорғау ұйымының заңына сәйкесті жұмыс істеп келе жатқан азаматтың бірі. Құрметті елбасы, Сержан Біләшұлында елін жерін сүйгіш, азаматы әділдікпен құтқарып, әрі талған жалған айыптан ақтап алу сіздің қолыңыздан келеді деп сенеміз. Құрметпен Қиса Самратұлы.